Сурет өнерінің даңқты шебері Диего Ривера «Суретші сурет салмай тұра алмағандықтан сурет салады» деген екен. Қылқаламды ұстайтын ештеңе болмаса да, бәрібір сурет салады деп қосар едім өз тарапымнан. Эмоцияларымды сақтап қалуға деген құштарлығым осындай. Әлем мойындаған көптеген танымал портрет, пейзаж, натюрморт шеберлері ұлылық жолдарын таза ақ қағаздан бастаған. Өз елінің патриоты ретінде сіздерге айтарым: біздің ортақ болашағымызға саналы түрде жауапкершілік алатын дәуір туды. Жабайылардың уақыты баяғыда өтіп кеткен. Қазір саналы адамдар жартасқа сурет салмайды. Шығармашылығыңызды қағазға түсіріңіз, қағаз шыдайды. Ал тауларымыз, жазықтарымыз, ормандарымыздың қайталанбас сұлулығын ұрпақтарға қалдырыңыз. Бүгін біз табиғатты сақтаймыз, ертең табиғат бізді сақтайды.